Атамыз алыс болған мен жәмелі қазақ бір туған бір бәдеге жолығар есебін таппай сөз қылған әуеде ұшқан көкшулан әуіз ол төмен аққудан жақсының сөзі ау жылдайды тілі тәтті бал судан жаманның сөзі ашыдыр адам ішпен зәрудан шойын менен тең болмайды тасығымыз жез құмған басында іспет бермесе ағармас күнде бет жуған шу дегенде ұзбай ма шу дегенде ұзбай ма оу асыл туған наз бедеу қаптай бір шапқан құдудан алыста жапсам арман тұлпардан туған мен бұдан жабыда мінген жәнелмес жабы мінген жәнелмес тірлікте бәнда не көрмес көтергенмен кеудесін жақсыға жаман теңелмес қырық жыл қырғын болғанмен ажал ау жетпейер өлмес тура құрақ түскен соң тырп етуге дәрмен жоқ ұсынып мойын кім көнбес ойналықта күледік сайрандау өтіп жүредік өлген соң дәуір бір келмес жасаған өз ау жарылғап жасаған өз ау жарылғап жер жарыда көк дейді берейін десе жігітке талабын құдай еп дейді азамат елден қол үзбе күндердің күні болғанда басыңа қиын іс түссе қайрылмау ой саған кетпейді арғымақтың баласы мойны жалсыз болса да қараны көрсе өктейді үйірде құтпан жалдайғыр жанына ерген саяғын құлақ елжіме тыңдап мен сөйлеп халқым тыңдап мен сөйлеп басылмаған қызығым қызыл тілді сайра деп халқым бір көрген қызығым қарқыным қатты келгенде аңламай қалады ақылым қай сөзімнің дүзігін қарамай менің кеуліме ағат кеткен жер болса түзетіңдер бұзығын тарқамай қалмас құмарың әр көтеріп салғанда алты құлаш сазандай алдарыңа сүзімін тереңдігім теңіздей тереңдігім теңіздей қайратым қоңыр өгіздей халқымның аузын құшыттым сере шыққан семіздей дауысым кетті алысқа тап жиреншенің өзіндей ешкім ара тұрған жоқ не жібемді жегізбей бір есіткен сөзімді ой тарқамадай құмары ғашық боп мақпал бұл тыңдағандарыңыз балқы базар жыраудың толғауы. Армысыздар, ардақты ағайын, бүгінгі бағдарламамыздың қонағы елімізге танымал жыршы Сәбит Дабылов. Сәбит, хабарымызға қош келдіңіз. Енді базар жыраудың толғауынан бастап жатқаныңыздың өзі тегінен тегін емес. Иә, балқы базар жырау сырдың бойында туып, сонау бүгінгінде сүйегі қазіргі Өзбекстанның Тамды дейтін жерінде қалды. Өзіңізде сол осы өңірдің тумасысыз, солай ғой. Жалпы енді мына жыраулық сырдың бойындағы жыраулық сырдың бойын өн бойын мекендеген халықтардың арасында кең жайылған көнеден келе жатқан арғы анау Оғыз дәуірінен деп жатамыз, сол кезеңнен келе жатырған үлкен ұлы дәстүр ғой енді. Соның басында біздің осы балқы базар жырау тұрады. Жалпы өзіңіз осы жыраулыққа келгенде келуіңізге себеп болған, жалпы өзіңізге ұстаз болған кімдер? Енді бұл орайда мен ең бірінші өзімнің әкемнің әкесі Ибрахим Халидулла деген кісіні айтар едім. Олай дейтінім, сол 6-шы класымда мен туған ауыл Жүзқұдық деген ауылда Кенжебеков Орынбек деген
үлкен жарышы болды. Сол жарышыға, енді оған дейін мектеп қабырғасында домбыра үйірмелерге қатысып, домбыра тартып өлең айтып жүрдік. Сол айтқаны өлеңдерім атама ұнамаған болу керек. Өзінің жоралғысы болады екен, өзі ертіп барып баяғы Орынбек атамызға шапанын жауып, менің мына балама, осылар енді өзің білесің, солай сөйлейді, қазағы әннен үйреттіп, апарып, батасын алып, тапсырған жай бар. Содан бері, енді өтірікші болмасам, бір аптаның 2-3 күнінде қатынап жүрдім, мектеп қабырғасын бітіргенше, сол кісіден дәріс алдым. Одан кейін сол өңірдегі Класбек Оразалиев деген атамыз болды. Ол кісіде үлкен күйші, жыршылығы бар. Сол Тауэлбай өңірінің көп деген әндерін, күйлерін кейінгі ұрпаққа жеткізуші өнерпаз. Одан кейін сол 93 жылы Алматыға келіп, белгілі жыршы, жазушы, зерттеуші Шәрібек Алдашевты өзіңіз білесіз. Соксуден дәріс алдым, алдында болдым 3 жыл. Иманы салауат болсын, ол кісі дүниеден өтіп кеткеннен кейін мынау Жүсіпбек Елебеков атындағы эстрада және цирк колледжінен 95 жылы осы күнгі белгілі ғалым үлкен жыршы Берік Жүсіп деген ағамыз Сыр өңірінің жыршылық мектебін ашты. Соған кеп оқуға түстім. Енді ол жерде 3 жыл оқығанымыз болмаса, ол Берік ағамды көп жағаладым. Мынау осы күнгі өнерпаздар айтып жатады ғой, ұстаздарын ардақ тұтқан кезде өнердегі әкем деп жатады. Маған да Берік ағамыз солай. Мына жыршылық дегеннің қырсырын, ескі мақам жаздарының қырсырын үйреткен, осы күні әйтеуір сәбит деген бала жақсы өлең айтады деген десе, бірден бір сол бекеңнің арқасы деп білем Берік ағамыздың. Міне сөйтіп домбыра менен өлең айтып келе жатқан жайымыз бар. Жақсы ұстаздардың алдын көріпсіз. Енді Тауэлбай деп жатырсыз ғой. Осы Тауэлбайға кеңінен аттары мәшһүр болған небір жаңағы өзіңіз айтқандай жыршылар да ақын шайырлар да осы жерде өтті. Солай ғой. Енді сол кісілердің бір ерекше бір кімді атаған болар едіңіз сол Тауэлбайға аты мәшһүр болған мынандай ақын, мынандай шайыр өтті деп. Шайырлар енді бар. Тоқа Бердалы дейді, енді бер жағында біз көрген. Біз көрген емес, естіген шығармаларын оқып жаттап жүрген. Сол Тоқа Бердалы менен тұстас Мірәшімұлы Ләтіп деген ақсақалдың көзін көрдік. Енді жыршылығына келетін болсақ, орындаушылыққа келетін болсақ, Тауэлбайда менің өзім пайымдауымша жата жастанып тыңдап келе жатқан Таңсықбаев Өтеп деген жыршы болған. Ол кісі көп танылмаған енді ол уақытта заман солай, бірақ сол Тауэлбайға белгілі атақты жыршы, тек ол атақ даңқы ғана емес, ол кісі мынау ескіден қалған мақам саздарды өз қалпында бұзбай анық жеткізген орындаушылардың бірі деп, бірегей деп айтуға болады. Соның арасында енді жырға да кезек беріп отырайық енді әңгіменің арасында. Келесі орындайтынымыз онда жаңа айтып өттік қой Ләтіп Мірәшімұлы деп. Сол кісінің сөзі мынау кейінгі уақытта имамдар уағыз айтады ғой. Сол сияқты Аллаға мадақ мінәжат жыр Ләтіп Мірәшімұлының сөзі. Thank you.
жақсылықта айт. Тасын иман жан қонақ кеуде сарай кем күн иман. Ел қалық қатын бала туған туыз тірнектеп қалар мүлкін ептеп жиған. Жасаған осы өмірім болады деп қызғына бұл жалғанның кімдер тойған жатқан мен көзі көріп өткендер дай адам кеп өзін ұстап нәпсін тыйған мұңым жоқ өмір перзен дәурет бақтан тек иман тілейтінім жаппар қақтан бақида өзің рахым ойламасаң пайда жоқ фанидаға алтын тақтан сабыр ереге жеңдіресің ойланып есің алсың сырат шақтан өкіні жол күндерде орнын таппайтын айдан алдын алып қатты сақтан жұмысың әмір мағырып бажай ойлап сияп тұрдың есі едемей артығын ақтан елермей жалғаншының ауайына күзерден аман өтсең сонда мақтан ай жамбас қабат қабат көрпе батқан кафан мен қандай екен көрде жатқан парқына екі жанның жетсем дағау мен надан көп қызаққа уазға сатқан өлден адамзатпен қарсы залым талайдың адастырып басын шатқан ойлаумен ұлы жүйін келер күнді көз жетпейді көңіл қапа мида қатқан торғабып топырағын өз айғалап күзетіп ұзақ түнді ой таңдай атқан атынан әфу рахым үмітім бар тек болсам үмінамның дәмін татқан отыз бір төрт жүз онда екі ғана айтылады бұған жалға сыйпыр жана қырық он екі жүз бір үш жүз қырық білесіз босқа айтылған емес сана көз ашық болғанменен көңіл соқыр тек жүрміз қарашаңды естен тана орнымыз қаупі дозақ арасында үміт мол әпуаттан өз айпанаң ай ой бәрекелді Сәбит, рахмет. Енді біздің білуімізше көзіміз де көріп қалды жаңа өзіңіз айтып отырған Ләтіп қожаның үлкен бір керемет 80 жылдық бір мерейтойына барып сол жерде бір кәдімгі жырауларға үй тігіп сондай бір жырау жырлатқан болатын үш күн үш түн дейді ғой иә сол кезде байқағаным сол сіздің ел жақта мына жырау жырлату үрдісі сондай бір өте бір жоғарғы деңгейге қойылған яғни жаңа күнді күнге түнді түнге ұрғызып жырлату кәдімгі жырауды төрге отырғызу сондай барлық дәрежесін жасау сондай бір керемет көзіміз көрген болатын енді соны өзіңіз де көрген шығарсыз сол жайында айтып отырсаңыз енді әрине иә ол есімде 92 жыл болса керек иә тамсанып сіздің де алмас ағаларымыздың бек саймағанбетте болған тамсанып тыңдағанбыз енді ілгеріден келе жатқан өнерпазға деген құрмет қой енді жалпы қазаққа ортақ барлық жерде солай деп ойлаймын көзіміз көргені мына қалдашты көп тыңдадым сосын енді менің есейген шағымда көп ондай өзі мына жыршылық деген шынын айту керек жыр орындайтын ескі жыраулар кейінгі уақытта азайды ғой енді
ондай көп көрдім деп айта алмайм. Жағы ұстазым Кенжебек Орынбекті көрдік. Ол кісі қарғаны орындайтын, дат деген дастанды орындайтын, базар жыраудың таз бала дегенін орындайтын, көп дастандар орындайтын. Шәрбек Алдашов бар бұл жырлап кететін. Ол кісі енді базар жыраудың дәріптеушісі, бүткіл дастандарын, шығармаларын орындайтын еді. Мынау енді келесі орындайтынымыз, ұстаздарымның арасында атап өтіп кеттім ғой, Класбек Оразалаев деп. Сол Класбек атамыз мына Елеусін Құрымбаев деген күйші әрі жыршы болған кісі. Сол кісінің шығармаларын бірден бір кейінгі жас ұрпаққа жеткізуші. Бір алдына барып отырғанымда айтып бергені бар еді. Мына тыңдаушыға сол Елеусіннің әлі мақамы деп салып берді. Сөзі Сәдуақастыка. Айтынам сарып етіп шиған малды ұқақ жолына айуа дарих бұл түрілікте тапсайғыным әзәзіл мән-мәндіктің жолы қандай басыңа пайды тедей артық білім жалғанда күні болса бәр біздей насып айя өстіке тарттық шылам ай-ай құлыңмын ешқайда жоқ қашар жерім уадарих енді мұндай өмір қайда елуге келдік бізде доңыз жылым арман жоқ артымыздай бала қалсай бітпеймей осы менің құным деген бар жақсыдан ат молдадан қат жүрегір мұнау айтып ағау үнім ай-ай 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 ерекше бір мақам екен. Мақамы да, сөзі де жаңағы айтып отырған. Сол өлкедегі Сәдуақас деген менің нағашы атам болып келеді, енді оны айтып қояйын. Сол кісінің сөзі. Бәрекелді, рахмет Сәбит. Енді өзіңіз сөзіңіздің басында айтып қалдыңыз, енді тәлімді әкемнен алғанмын деп осы. Енді ол әкеңізден қалған өзіңізге мұра болып жеткен шығармалары бар шығар? Әрине бар, айтып жүрміз. Бір өлеңі бар, реті келіп тұрса айтып берейін, орындап берейін. Ол бұлай,
Мынау бағанағы екеуміз айтып отырған Тау-Елбай өңірінде қазіргі Навай облысы, Өзбекстан Республикасы, Тамды, Үшқұдық, Кенмық деген аудандар жатады. Ілгерде Тау-Елбай деп атаған ол елді. Сол Тау-Елбайда Ақтау деген тау бар. Сол Ақтаудың басында көрпе жамылып, бейне бір ұйықтап жатқан қыздың бейнесі бар. Сол қыздың бейнесі туралы ескіден қалған аңыз болса керек, былай дейді. Ертеде бір сұлу қыз болды дейді. Баяғы сұлу қызға жігіт желеңдер алтыбақан ақсүйек ойнап жүріп, ыңғайын тауып сөз салса, мұрнын шиіріп баяғы қыз менсінбей жүреді екен жігіттерді. Сөйтіп жүргенінде қыздың жасы 20-ға кеп қапты дейді. Содан қой бұның болмас деп, баяғы қыз, байдың еріккен қызы пәлен жерде бір дуаған шал бар дегенді естіп, сол шалға барып жағдайын айтты дейді. Мынау менің замандастарымның ішінен ешқандай еркек кіндікті бойыма тең көрмей жүрмін ата. Бірақ үмітім бар. Келер болашақ замандарда еркектер келетін шығар дүнияға. Сол жігіттерден үмітім бар. Бірақ оларды күтіп жүре берейін десем, менің мына ажар көркім орнында тұра бермейді ғой. Бетіме әжім түседі, қартайып қалам. Сізді дұғақан дейді. Ата, осы менің көркімді сақтаудың қандай амалы бар деп айтты дейді. Сөйтсе баяғы атамыз, дуақан атамыз, ойланып отырып, бар балам деп айтты дейді. Сені апарып, ел жайламаған жапан дүзге апарып, ұйықтатамыз, тауғыламыз. Қасыңа сені күзетуге айдаһар жыланды һәм байлаймыз. Сөйтіп ұйықтап жата бересің, бірақ ұйықтап жатсаң да айналаңдағы тіршіліктен хабарың болады, біліп жатасың деп айтты дейді. Қашан тұрасың, өзің білесің. Мен де дүниеден өтіп кетем, мәңгілік ешкім жоқ. Қыз өзі біледі екен дейді. Өзі ұйқыдан тұрса, баяғы айдаһар жылан да тұрады екен. Сосын енді айдаһар жылан тұрғаннан кейін ол осы күні бар Ақтау деген тау. Ұзындығы 80 шақырым дейді. Айдаһар сілкініп тұрғасын, баяғы тау қопарылып, тау тас аспан құшып, үлкен опат болады екен дейді. Қыз ұйықтап, өзінің көңілінен шығатын жігітті күтіп жата берсін. Сөйтіп жата бергенінде баяғы елсіз жапан дүзге таудың айналасына, сол Ақтаудың ішінде ел келіп қоныстанды заманнан заман өтіп. Қыз біледі екен дейді, сол келіп айналасына, Ақтаудың айналасындағы осы күнгі халықтың бейбіт тәтті өмірін қимай, қыз мәңгі ұйқыда жатыр екен дейді. Осы аңызды естіп, біздің әкеміз табылып, Дінбай деген кісі Ақтау аңызды өлең жазыпты, осын орындап берейін. Алтындай қолай болса. Айдарман таңғалар қарай қалған алыстан көз тартадай нар тұлған арайланған нар тұлған арайланған көрік тау биік тұлған нұр алған қызыл құмнан ару қыз бейне көркің жатқандай ұзыныңнан ару қыз бейне көркің жатқандай аңызға болған тек аспанды тұрған тіреп ару қыз ұйқыда ғой Ақтауым алтын діңгек бауырында тамды бұлақ сарқырап та
жанда жерді ұрамай. Қызыл құм түнегінен, Бұқан тау сілемінен, Шаралған жанар тау боп, Қашықтық жүрегімен, Қашықтық жүрегімен. Арайларман, нар тулған арайланған, Арулғыз ұйқыдағы аңыздан, Тарайдарман, аңыздан, тарайдарман. Сандықта сарай баң, саяңау талай барды, Өмірзақ бердадақын шыр жазған талайдан. Мырза бір далақын жыр жазған талайдан. Ақтау бұл аңыз аймақ, жағасы ой алтын айдақ. Арылды күзетуге айдар, кеткен байлап, айдар, кеткен байлап. Құдан ару тұрса, айдақар бірге тұрар, Сол кезде сұлу ақтау бұтшыт боп, Жерге құлар, сол кезде сұлу ақтау бұтшыт боп, Жерге құлар. Қиялмай тірі жанды, табиғат көркін сәнді, Оянбай жатыр дейді ұйқыда, ару мәңгі ұйқыдай, ару мәңгі ауай. Ақтау бұл аңыз дастан, есіттім бала жастан, Өзіңнің сұлу жер жоқ, туған жер сенен асқан, туған жер сенен асқан. Рахмет, Сәбит. Енді мынау хабарымызға келіп, осындай керемет кемел жырларды ортаға салып, мына өнеріңізбен бөлісіп атқаныңыз үшін көптен көп рахметімді айтамын. Өз атымнан және мынау тыңдап отырған көрермендер атынан. Керемет атал өнерді жалғастырып алып келе жатырсыз. Бүгінгі күнде насихатына өз тарапыңыздан үлкен үлесіңізді қосып жүрсіз деп ойлаймын. Алдағы уақытта осы жыршылық жыраулық өнердің биігінен көрініңіз. Әр кезде өзіңізге шығармашылық табыстар тілеймін. Бәрекелді, сізге де рахмет. Ардақты ағайын, бүгінгі бағдарламамыздың қонағы болған елімізге танымал жыршы Сәбит Дабылов. Бүгінгі бағдарламамыз осымен аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болайық.